Осымен 8-ші мәрте өткізіліп отырған Астана экономикалық форумы бүгінде жалғасты. Кеше шара аясында бірқатар панельдік сессиялар өтіп, өзекті мәселелер талқыланды. Сарапшылар Ұлы Жібек жолын жаңғыртып, инфрақұрылымды дамытуға зер салды. Талай елді әбігерге салған жаһандық дағдарыс жайы да сөз болды. Сонымен қатар зияткерлік, робот техникасы, генетика секілді тақырыптар төңірегінде де пікірталас өрбіді. Ал бүгінгі бас қосуда қандай мәселелер көтеріледі? Бұл сұрақтың жауабын қазір бізбен тікелей байланысқа шығып отырған Назерке Абдрахманқызынан сұрап білсек. Назерке, қайырлы күн. Пленарлық сессияларда қандай мәселелер талқыланады? Рахмет, Жамбыл. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Қазір бірер минуттан кейін Астана экономикалық форумының пленарлық отырысы өз жұмысын бастайды. Шараға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Жоспар бойынша президенттен бөлек Ксави Беттел, Хелен Кларк, Нурель Рубини сынды аузы дуалы саясаткерлер мен ғалымдар тұшымды пікірлерін ортаға салады. Ал түстен кейін өтетін пленарлық сессияларда өзекті мәселелер талқыланбақ. Қозғалатын тақырыптардың бірсыпырасына тоқталып өтсем, Еуразиялық экономикалық одақпен өзге өңірлік бірлестіктердегі интеграцияның әсері, кәсіпкерліктің жаһандық мониторингі, Қазақстан және әлемдік тәжірибе. Қазақстанда ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерциализациялау жүйесін дамыту, құқық қорғау органдардың кадрлық әлеуетін дамыту стратегиясы мен Экспо 2017 тұрақты дамуға арналған энергия жайында сөз болмақ. Сонымен қатар 3-ші халықаралық жаңа Жібек жолы көліктік логистикалық форумы өтеді. Бұдан бөлек шараға қатысушылар инновациялық жобалар мен агрокөрмесін тамашалай алады. Айта кетсек, басқосуға әлемнің 150 елінен 10 мыңға жуық ғалымдар мен сарапшылар арнайы келіп отыр. Сонымен қатар премьер-министрлер, Нобель сыйлығының лауреаттары, халықаралық қаржы ұйымдарының төрағалары сынды 200-ден астам мәртебелі меймандар бар. Форум соңында халықаралық құжат қабылданады деп күтілуде. Қысқаша қайырғанда бүгінгі жиын осымен ерекшеленбек. Құрметті көрермендер, біздің арна тілшілері алдағы уақытта өзекті мәселелерді өздеріңізге жедел түрде жеткізетін болады. Әзірге осы, Жамбыл. Я рахмет, Назерке. Астана экономикалық форумынан пленарлық отырыстың бүгінгі жұмыс барысы жайында баяндаған тілшіміз Назерке Абдрахманқызы болатын. Көзі қарақты көрермен қауымның есіне сала кетейік, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысатын елордадағы маңызды бас қосуды біздің арнамыз сағат 11:00-де тікелей эфирде назарларыңызға ұсынады. Әлемге әйгілі тұлғалар, танымал саясаткерлер мен саққа сарапшылар ат басын арнайы бұрған ауқымды форумды қаз қалпында көруден қапы қалмаңыздар.